Жаңа келген товарларды аштым. Қазір бір бірден ашып көрсететін боламын. 1, 2, 3, 4, 5 пакет. Ішінде бірақ 6 зат. Бір пакеттің ішінде 2 зат бар. Осының барлығы 17 225 теңге болды. Қазір ішінде не бар екенін көрсеткен кезде, сол кезде 17 ақ мың осының бәріне кетті ма деп өздеріңіз таң қалып, көздеріңіз жетеді. Пиндуодуо действительно арзан екеніне. Өзіме де қатты қызық болып тұр, өйткені именно осы товарларды мен қатты күткен болатынмын. Так, бірінші затымыз осындай купон салып жіберіпті 5 юаньға. Китайцы молодцы ондай нәрсеге, прям клиентоориентированный. Любой сұраққа 5 секундта жауап береді. Қалай салып жібер десем, солай салып жібереді. Еще скидка жасап береді. Пиндуодуода өте көп скидка болады. Батырханға алған двойка. Қараңыздар, осындай шалбар, үстіне осындай толстовка. Кішкене мыжыңқырап тұр енді, бірақ өте әдемі. Міне, осылай көрсетейін. Қараңыздар, сапасы қандай керемет. Қараңыздар, кноп на заклепках. Осындай материал тамаша. Камера дұрыс түсіртпей жатыр ше. Матасы еще, манжет, мына жерде манжет. Міне, Батырханға кигізіп қойдым. Мен 120 ростовка заказ берген едім, кішкентай болып қала ма деп. Оказывается, үлкен екен. Размер алу керек екен. Бұл куртканың ссылкасын группамда қалдырып кетемін, телеграм каналымда. Енді мынаны сатам и оған 110 ростовка заказ беремін. Күшті прям виді. Ал келесі зат ол екі футболка. Пиндуодуо сайтынан келген Кензо брендінің осындай люкс копиялары. Біреуі ақ, біреуі қара. Күйеуім екеумізге заказ бердім. Мен ағын киемін, ол қарасын киеді. Семейный лук болып жүреміз. Қазір ашып көрсетемін. Екеуі де размер в размер болып келді. Кішкентай да емес, үлкен де емес. Тамаша вообще. Качествосына риза болдым, материалына. Тура менің ойымдағыдай болып келді. Размері, бәрі. Вышивкасы, міне. Іш жағынан көрсетейін. Тігісі. Қараңыздар, мына вышивкасын. Вообще күшті вышивкасы. 2 XL размер күйеуіме заказ бергенім. Мынау ақ цветі. Вообще тігістері идеальный. Ешқандай еш жер торчать етіп тұрған жоқ, ниточки. Материалы прям приятный такой. Хлопок па, трикотаж ба, мына білмеймін қалай аталатын. Міне, түрі осындай. Міне, Руслан ағын ұнатып киді. Ему белый цвет понравился. Қараңыздар, 2XL размер. Тура иығына, бәріне күшті кеп тұр. Прям өзінің размері. Размер келді. И мына вышивкасын қараңыздар, қандай күшті. Адам түрінде, үстінде вообще күшті көрінеді. Ал келесі зат ол күйеуіме менің сыйлығым. Қазір жігітім спортзалға жазылды, қатысып жүр. Денемді качок қыламын дейді. Соған Пиндуодуодан люкс сападағы Луи Виттонның осындай сумкасын заказ бердім. Мына сумканы просто қарап алыңыздаршы, қандай кожа сырты. Это не ширпотреб, қыздар, бәрі өзі көрініп тұр ғой кожасынан ақ. Міне, замоктары, қараңыздар, іші подклады, міне, іші подклад. Смотрите, замок идеальный. Ішінде еще мынандай ремешогы бар, ремешок тағып алып жүрсе еркектер. Еще вот, пожалуйста, еще размері үлкен. Мынаны жолға ұстап кеткенге де еш ұялмайсың. Осының бағасын айтсам, қазір вообще в шоке боласыздар, қыздар. 3100 теңге. Сатсаңыздар да болады.